Антарктидадағы мұздықтар еріп жатыр. Маусым айында олардың көлемі шамамен 20% кеміді. Бұл туралы Дүниежүзінің метеорологиялық ұйымы мәлім етті. Мамандар мұны мамыр мен маусым айларында су температурасының өте жылы болғанымен байланыстырады. Бұрын мұхиттың тек үстіңгі қабатының температурасы жоғарылайтын еді. Енді су тереңде жылы бастаған дейді мамандар. Ал мұндай өзгерістер жылдар бойы сақталады.